Біздің еліміз бойынша Маңғыстау облысы бала туу көрсеткіші бойынша алдыңғы орында тұр. Небәрі 500 мың тұрғыны бар аймақта, былтыр 18 мың бала дүниеге келген. Мұнда акушер-гинеколог дәрігерлердің сіңіріп жатқан еңбегі зор. Ана мен бала бақылау үшін бар күшін салып жүрген аяулы жандардың бірі Луиза Мұхашева. Ол жұмыс істейтін Ақтаудағы облыстық перинаталдық орталық республикалық денсаулықты дамыту орталығы жүргізген зерттеу бойынша еліміздегі ең үздік перзент қана атанды. Да, өмірге ұлы бала келді, бауы берік болсын, 3 кило 400, үлкен азамат болсын. Акушер-гинеколог дәрігері Луиза Мұқашева бүгін осымен үшінші нәрестенің жарық неге келуіне дәнекер болды. Баласын бауырына басқан жасананың қуанышында шек жоқ. Ана мен баланың аманесен қауышуын көргенін артық бақыт жоқ дейді дәрігер. Луиза Мұқашева облыстық перинаталдық орталықта 20 жылдан бері еңбек етіп келеді. Осы уақыт аралығында акушер мыңдаған баланың кіндігін кесіп, осыншама отбасыға қуаныш сыйлады. Дәрігердің жұмысы өте қиын да қызықты. Біз акушер-гинеколог өмірге келген әрбір балаға қуанамыз. Бұлар аналар толғатып жатқан кезде солармен бірге жанымыз ауырып тулғатамыз, өзіміз бірге босанғандай боламыз. Оларға қолына қуанышты бала сыйлағанда өзімізді бақытты сезінеміз. Облыстық перинаталдық орталықта 500 адам еңбек етеді. Мұнда негізінен аймақтағы денсаулығы нашар әйелдер босанады. Күрделі оталар да осында жасалады. Бүгінде перзентханада 600 граммдық шақалақтарды аман алып қалу мүмкіндігі жоғарылаған. Мұның бәрі білікті мамандар мен жаңарған құралдардың арқасы дейді бас дәрігер. Республикалық денсаулықты дамыту орталығы жүргізген байқау нәтижесіне сай аталған медициналық мекеме еліміз бойынша үздік перзентхана атанды. 15 критерий бойынша жүргізіліп, біздің орталық осы 2 жыл бойы бірінші орынды бермей келе жатыр. Әрине, біз өте қуанамыз, бұл біз үшін үлкен баға. Бұндай нәтижеге жету, әрине, осы жердегі қызмет етіп жүрген барлық адамдардың жасаған еңбегінің нәтижесі деп ойлаймыз. Перзентхана ұжымы биыл аяғы ауыр әйелдер мен жаңа туылған нәрестелерге зерттеу жүргізетін медициналық генетикалық қызметті жетілдіруді көздеп отыр. Маңғыстау еліміз бойынша халық саны ең аз облыс дей тұрғанмен, аймақ былтыр бала туу көрсеткішінен көш бастады. Өткен жылы облыста 18 мың бала дүниеге келген. Бір қызығы, олардың басым бөлігі отбасындағы 4-ші немесе 5-ші балалар екен. Осындай көп баланы дүниеге келген алтын құрсақты аналарымыз бен оларға қуаныш сыйлаушы дәрігер мамандарымыз аман болсын деп тілейік. Гүлмира Әбішева, Саламат Бекбаев, Ақтаудан.